Амансыздар ма, құрметті өнер сүйер қауым. Ораза қабыл болсын, мереке құтты болсын бүгінгі Отан қорғаушылар күні. Бұл деген үлкен мереке, ар жағында үлкен тағы да ұлы жеңістің мерекелерге жатыр. Сондықтан біздің алдымызда осындай бір жақсы осы ата-бабаларымызды еске алатын күндер. Әрине ұлы жеңістен өте жоғары тұтам, ұлы жеңістегі шыққан әндер де бүгін айтылар. Енді уақыт болса мен шыға берейін. Келген адамдар эфирге шыға берер. Тағы да амансыздар ма, өнер сүйер қауым, достар, жолдастар, әріптестер. Ораза тағы да қабыл болсын. Бүгінгі мереке құтты болсын. Отан қорғаушылар күні. Біздер енді Совет бірлігінде, Совет одағында әскерде қызмет еттік. Капитан Запасова, Ерсайын Басығара, сіздерді біздің эфирге қош келдіңіздер дейін. Мереке құтты болсын. Біздің отан қорғаушылар күні, қарулы күштеріміз мықты болсын. Енді бүгінгі тақырыбым өткендегі ұқсас, бірақ оған да мен сол өткендегі ойнамаған күйлерді, кейбір әнді біреуін ғана айтуым мүмкін, қайталап қалғаны жаңадан әндер, алғашқы рет орындалатын әндер сіздерге айтып қояйын. Енді әуелі сол шертер үшшекті аспаптың тарихына тоқтала кетейін, қысқаша әр жерден айтып шығайын. Үшшекті аспаптар бізде қазақ халқында бұрыннан да бар болған, біздің домбыра мен қобыз сияқты өте көп тарамағанмен болған. Ал енді біз алғашқы айтар едім, осы біздің Семей өңіріндегі үшшекті домбыра деген бар. Ол бір бөлек ерекше аспап. Соны айтар едім, ол аспапты да Абайда да ойнаған, Абай атамыз да ойнаған дейді. Биыл 75 жылдығы тойланып жатырған. Сосын енді үшшекті аспапқа келсек, біз мысалға орыстың саяхатшылары, зерттеушілері осы біздің елдің батысында да, оңтүстігінде де аралап жүріп, қазақ даласында болып, сол қазақ халқымен араласа келіп, үшшекті аспаптарда ойнағанын көріп айтады. Және де оймақпен ойнағанын, имекпен, осындай бір дәнекермен орындап жатқан, тіптен сым шек таққандарын да айтады. Оны олар балалайки деп атап кетеді. Бірақ әртүрлі шек, қандай шек болса, сондай шек таққан ғой әрине. Оны малшылардың әнге қостап отқан айтады. Мысалға, Сорокин, Жарков деген, одан кейін Дудин, осы сияқты саяхатшылар, мысалға, Орынбор даласының, Орынбор қазақтарының, болмаса Қызылқұмдағы қазақтардың арасында болған. Дудинға келсек, ол кісі 1907 жылы жаңағы сол аспап, шертер сияқты аспапты Санкт-Петербургқа тапсырған музейге. Енді үш жерде айта кететін үлкен бір дерек, 1865 жылы Париж қаласында Бронислав Залесскийдің үлкен альбомы шығады. Сурет альбомы шығады. Онда ол кісінің Маңғыстау өңірінде айдауда жүргенде, жер аударуда жүргенде жазған еңбектері қазақ даласындағы тіршілік деген альбомнан қазақтың үй бұйымдарының ішінде аспапты көрсетеді. Үшшекті аспап болған. Және сол жердегі тағы бір суретте Мырзақай деген өнерпаз аспапты ұстап, сказитель, жыршы Мырзақай деп жазған. Сол сияқты осы аспаптарға жаңағы алдындағы зерттеулердің соларға сүйеніп, артынан осы аспаптарды зерттегенде ағамыз Болат Сарбаев осы аспаптарға сүйеніп зерттейді ғой. Енді бір үлкен мәлімет айтқан кісі, жаңа айттық қой, 1907 жыл деп. Ал енді 1930 жылдары, енді 30 жылдарда осы оңтүстік Қазақстанда, оның ішінде осы Ташкент облыстарында шертерде орындаған адамдар болған деген деректі бізге жазушы, белгілі жазушы ағамыз Рахметолла Райымқұлов ағамыз осы деректерді алып келген, соны
газет бетіне жазған ол үзінділер менде бар, тағы да басқа адамдарда бар ғой деп есептеймін. Сол деректерді ол Болат Сарбаевқа береді, сол кітаптарында да жазады. Ол кезде ол кісі айтады, мен дейді бала кезімде Әшір, Зарқын Бабақұлов, Зарқын Баймұратов және Айтмат Бабақұлов, тағы да басқа күйшілерді естіп өскенбіз. Тіптен Әшірдің Тандырбап деген күйі болған, соны естігенбіз дейді. Осы сияқты деректер туралы үзінділер бар. Енді осы аспапқа, біздің аспапқа ұқсас түркі халықтарын және басқа халықтардың аспаптары бар. Енді біз алысқа бармай осы қырғыз бауырларымызды айтсақ, ол қомызды кейбір жерлерде бұрындары чертмек деп атаған екен. Чертмегімді чертіп берейін дейді. Я болмаса шор деген халық бар. Шор халқының Черчен Хомс деген, Тофалар деген халықтың кішкентай халықтар ғой. Сол халықты түркі халықтарының Чарты Хомс деген аспаптары болған. Сол сияқты Хақастың Хомс аспабы болған. Бұл жердегі Чарты, Черчен, чертмек дегеннің сөзінің бәрі де шерту деген мағынаны. Этимология сол шерту дегенге алып келеді. Ал енді тіпті ұқсас осы сыртын термен қаптаған тембрі бойынша ұқсас аспаптарға келсек, мына біздің көршілес өзбек, тәжік, ұйғыр аспаптары, урбап, рабаптарға ұқсас. Тіптен былай айтсақ, тағы да басқа халықтарды айтсақ, Грузияның ажар халықтарының ба, Грузияның чангури, пандури деген аспаптары да біздің шертерге ұқсас. Және оны әнге, болмаса жаңағы флейта сияқты аспаптар ойнағанда соған аккомпанемент есебінде қоста ойнайды. Сондай аспаптар көп, әрине. Енді осы аспаптарды зерттеп 1960 жылдардың аяғында Болат Сарбаев ағамыз зерттеп бастайды ғой. Негізінде аспаптану ғылымы, ғылым тілінде этноорганология ғылымы, ол 1964 жыл деп ресми айтылады. Сол 60 жылдардың аяғында осы аспаптарды сасырнай, шертер, жетіген, басқа да көптеген аспаптарды жинап, қалыпқа келтіріп, жаңағы шеберлерге беріп, Абузар Аухадиев, Оразғазы Бейсенбаев сияқты ағаларымызға сол аспаптарды жасатып, ансамбль құрып, алғашқы ансамбль құрып ойнады. Енді сол ансамбльде осы шертердің тұрпайы түрін алғашқы орындаған біздің ардагер ұстаз ағамыз Өтепберген Хамзин. Ол кісі ансамбльде сол медиатормен ойнаған. Ал екінші адам ол күй, үш шекті домбырада Семей өңірінен келген Жарқын Шәкәрім ағамыз, өнер зерттеуші, марқұм болып кетті. Сол кісінің еңбегі де зор. Ол кісі үш шектегі күйлерді үш шекті ойнап, және де артынан шертерге де лайықтап ойнаған. Біздер сол ағаның ойлаған күйлерін артынан нотаға түсіріп, жинаққа да шығарғанбыз, соны ойнатып та жүрміз. Енді сол 60 жылдардың аяғында, 70 жылдарда алғашқы фольклорный аспап ансамбль құрылады, ол отырар саз деп аталады. Бір деректерді. Енді негізі солай да атап, содан негізі састырнай, неге десеңіз, састырнайды отырардан алынған. 600 жылдан кейін үні шалықтап, сол үні біздерді құлағымызға естілген алғашқы 600 жылдан кейін деп айтады. Енді арғара айтатыным, сол ансамбль деген Болат Сарбаев ансамбльден кейін Торғай өңірінде ғасырлар пернесі, шертер деген ансамбльдер құрылды. Ол кезде Өзбек Жәнібек деген ағамыз ел басқарып тұрғанда, сол жақта аймақты басқарғанда, сол мәдениет және тарихты сол өңірді көтерген адам. Енді одан кейінгі ансамбль оркестрлер атап өтейін, 80-81 жылы отырар сазы құрылды. Әуел 8 адам, 16 адам болғанда біздерді шақырған, біздер бірінші курста болдық 80 жылы. Бірақ оқуға байланысты бара алмадық. Сол оркестрде алғашқы рет шертер аспабы группа, топ болып құрылған. Ең бірінші рет сол топ болып құрылған. Бірнеше адам отыр. Сонымен қоса 81-82-де Сазген ансамблі құрылды. Ол жаңағы аспаптар музейінде, ұлттық аспаптар музейінде құрылды. Содан кейін 84-85 жылы фестивальға қатысып
мұрагер ансамблі бізде консерваторияда құрылды 85 жылы, 84-85 жылы. Одан кейін жылдары жаңағы Өзбек Әлжанбек ағамыз министр кезінде Адырна, Алтынай, Сазгенді филармония құрып, облыстық филармония үлкен ансамбль болды. Бұл әрине 90-шы жылдарда бүкіл облыстарда фольклор ансамбльдер, оркестрлер құрылды. Барлық жерде сол ансамбль оркестрлерде осы аспаптар болды. Енді айтатыным 91-ші жылы ғана, 1991 жылы Айтқали Жайым бас дирижер бағанда сол оркестрге шектер аспабы енді. Енді осы жерде айтсам, біз енді бұл оркестр ансамбльдегі рөлі енді оқу жүйесіне қашан қосылып десек, 1988 жылы мен осы ағайларды айтып жүретінмін, осы шертер аспабын неге ашпаймыз, шертер аспабы деген оқылуы болмай ма деген сияқты. Соны факультатив аштық. Ол кезде ректоры Дүйсен Касейінов, Тымақ Берғалиев декан ағамыз және кафедра меңгерушісі Айтқали Жайым ағамыздың қолдауымен әуелі факультатив, одан кейін 90-шы жылы өз классымда мен мамандық аштым. Неге десеңіз, сол жерде сол кезде Николай Андреевич Лапчиков үлкен кісі ағайымыз, сол кісі бітірді. Сол кісі екеуміз істейтінбіз. Сол кісінің әрине шертерге ешқандай қатысы жоқ, домбыра құйма бастан сағып. Соның арасында мен 89-шы жылы 1989 аға оқытушыға алдым. Сол күзде мені Мәскеуге Гнесиндер музпед институтына жіберді, қазіргі Ресей музыка академиясы. Сонда Виктор Семенович Чунин деген ағамызда қазір оқысып тірі 87-ге келіп қалды, 33 жылы. Виктор Семенович Чунинде бір айдай оқып, сол жерде концерт бердім, домбыра прима, және шертерді алып барғанмын. Шертерді алғаш рет Гнесиндер залында, Гнесиндер қабырғасында алғаш рет шертер ойналды. Сол жерде дыбысы қалқып тұрды десе болады. Алғаш рет 89 жыл ойнады. Одан кейін енді айтайын деген сол 90 жылы біздің осы ашылғаны. Биыл міне шертерге 30 жыл. Енді осы жерде мен бір юбилейлерді айтып кеткім келеді осы биылға. Былтыр біздің консерваторияға Алтын консерваторияға 75 жыл толды. 44 жыл болды. Енді мінекей 45 жылы біздің факультет ашылған. Енді алғашқы факультеттің ізі кафедра ғой, оркестр факультетінің ішінде. Алғашқы бірнеше адам, 10-15 адам түссе де, бітірген адамдарды айтып өтейін, ол кісілер аты алтын әріппен жазылып десе болады. Фатима Балғаева, Шамбуан Қажғалиев, Құбышы Мұқитов, Уат Мансур, Қабидуар Тастан және Болат Сарыбаев. Міне ағамыз Болат Сарыбаев осы кісілермен бірге. Осы жерде енді 75 жыл толады биыл, Құдай қаласа. Атап өтеріміз амандық болса. Енді біздің факультеттің жеке оркестр факультетінің бөлініп шығуына 40 жыл. 80 жылы біздер бірінші курсқа түскенде, өзі тарих дегеннің өзі сол өмір сүре келе сол алдыңыздан шығып отырады екен ғой. 80 жылы 15 сентябрьде акт залында жиналыс болып, біз факультет болып бүлек шықтық, жиналысты өткізген Меруерт Кәбекен Кәлембаева алғашқы деканымыз. Мінекей мен сол 80-нен бері 40 жылдай осы консерваторияның қабырғасында жүр екенмін. Биыл 40 жыл болады екен. Оның ішінде 35 жылдай биыл 35-ші оқу жылы болады. Алдағы жылдарды айтып отырмын. Құдай қаласа 35 жыл оқу жылы өзінің Алтын консерваториямызда бір жерде жұмыс істеп жатқаныма. Және де шертер аспабына 30 жыл. Енді мен 80-81-де негізінде объединение музыкальных ансамблей дегенде әнші солист болып, содан кейін солист студент болып, арасында Құрманғазы оркестрінде істедім. Сондықтан менің творчество болып, жаңағы шығармашылық жолыма 40 жыл әрине. Оқу сабақ беруіне 30 жыл. Осы юбилейлерді бір айтып өткім келіп жатыр, алдағы болатын. Енді қазір сол жаңағы айтқан мынандай сол Гнесинде мен ФПК білім жетілдіру курсынан кейін сол жерде отзыв жазып, және де шертердің ерекшелігін жазып, осы мамандық ашу жөнінде 89-дағы берген документі менде Егорова управление делами және Чуниннің қолға алған қағазы менде әлі бар сақталған.
міне осыдан кейін 90-шы жылы класс ашылған дерек. Алғашқы сол мына жердегі училище және консерваторияға программалар, мынау алғашқы шертер үйрен мектебінің алғашқы жинақ. Сосын оны 2004-те 60 жылдыққа екінші рет шығардым. Және де сары кітап күйлер мен шертерлер. Осы сияқты жаңа айтып өттім ғой. Никандрес Лапченков үлкен кісі, үлкен, айтайық 90-шы жылдары қасыңа біреуді ал дегенде 91-ші жылы мен қасыма әрі әріптесім, әрі қарындасымыз Адырнада жұмыс істеп жүрген Зәмзәгүл Үзмұратова деген әріптесім шақырып, сол менімен бірге жұмыс бастап кетті. Алғашқыда домбыра примадан әрі сабақ берді. Содан кейінгі жылдары шерттермен бірге қосып. Біздер ол кезде домбыра приманы, шерттерді бір бала екі аспапта оқиды. Әдіскедей бөліп оқымайды. Бір аспапта арқалап, екі аспапта арқалап жүріп оқиды. Сөйтіп, ары қарай жұмыс бастап кетті. Оның да шертер үйренің өнері, одан кейінгі осы екеуміздің де шертер үйренің мектебі бар мысалға. Сол сияқты ол жаңағы шығармаларға арналған жинақ шығарды, және күйлерге арналған жинақ шығарды. Мен шертерге арнап CD шығардым, шертер үйрен мектебі шығардым. Енді оның бәрі айтылып жатар. Енді мен қазір негізгі тақырыбыма келейін. Осы жерде ештеңені ұмытып кетпесем. Енді осы шертер аспабын алайын, шертерде күй орындауға келейін. Негізінде күйді орындағанда, күйді лайықтаймыз әрине, бұл аспаптың сондай бір аспап, жоғалып кетіп табылған аспап, сондықтан реликвия дейді ғой, сондай аспап. Енді мен күйді орындап лайықтаған кезде әуелі жаңағыдай әсіресе күйлер, теріс бұраудағы күйлер, до сольдағы күйлер, менде реляда түсіреміз де, алғашқы екі шекте орындаған дұрыс дейді. Неге десеңіз, кейбіреулер орындап жатады, лайықтағандай болып, лайықтап ойындап жатады, бірақ үш шекке дар еткізіп, лақ еткізіп, үшінші шекке шығып кетпей үш шекті. Алғашқыда екі шекпен, неге десеңіз, кейде мына қазір ойнайтын кейбір күйлерде тіптен бір нотамен де ойнайтын күйлер бар. Содан кейін барып екі шекте ойнап, содан кейін жаңағы сағаға баратын кезде, болмаса үшінші, төртінші позицияға баратын кездерде үш шекті қосып, үш шектің үндестігін, әдем үндестігін қосып, ары қарай дамытып дегендей дыбыс жөнінде де әуелі меццо-пиано, пиано, меццо-форте, одан кейін үш шекті қоса келді дыбыспен, тіпті кейбір жерлерде интервалдар қосып, квартама, терцама, тіпті секстар қосып, алғашқы екі бурдон жеке сияқты мен дыбыстарды қосып, күйді сәл-пәл ғана жаңағы интервалдар қосып ойнаймын. Оны қазіргі кезде көрерсіздер. Енді мен қазір ойнайтыным күй бір кішкентай күйден бастайын. Бұл күйдің аты Ақсақ құлан. Ақсақ құланның екінші түрі әрине. Қысқаша күні күй, үлкен ақсақ құлан емес, кіші ақсақ құлан. Осы ақсақ құланды және одан басқа түсірген, лайықтаған, мына кітаптарды лайықтаған кейбір күйлердің атап өтсін, жаңағы Қара жорға, сосын Арман деген күйлерді мен үлкен ұстаз, көптеген кітап шығарған Айтжан Тоқтаған ағамыздың кітабынан алған. Айтжан Тоқтаған ағамыздың кітабынан алып, лайықтағанмын. Соны айтып келетін, мына күйде сол сияқты. Қазір бір ойналатын күйлерде сол туралы айтылады. Соғыс туралы. Енді мен күйге сөз берейін. Ақсақ құлан.
деген сияқты. Екінші күй Раздықтың аңшының зары күйі. Бұл күйдің кішкентай тарихын айтып өтейін. Бұл күйде екі ағайынды аңшы болады. Олар мына ауылда өмір сүріп жүріп, бір күндері бір әртүрлі жағдайға байланысты тауға кетіп қалады, шатқалға кетіп қалады. Таудың етегінде, шатқалдарда. Сөйтіп аңға шығып жүргенде, аңға кетеді бір күні екеуі екі жаққа кетеді. Содан үлкені жаңағы құланды атып алады. Ол кезде құланға шыққан екен. Сол кездерде құлан бар. Құлан деген қазір жоқтың қасы ғой. Мысалға, ол негізінде ол аңыздың да жаны бар. Олар неге десеңіз, қазіргі Барсакелместегі сол құландарды өсіруге, осы алтын емелге, осы тау жаққа алып келді. Енді осы Алтай Тарбағатай жағынікі бұл күйдің ізі. Содан кейін осы бір кезде үлкен ағасы сол құланды атып алып, етін алып, терісін бөлек, бір кезде жаңбыр, бұршақ, жаңбыр жауғасын, сол терісін жамылып, тастың тасасында отырғанда алыстан інісі көріп, құлан екен деп атып алады. Атып жібереді, жақындап келсе, келген кезде ағасын атқанын, ағасын өлтіргенін біледі. Сөйтіп қайғырып, зар илеп, еліне, үйіне келеді. Жеңгесіне үйге айта алмайды. Не керек, сол қыстасы ілу отырған домбыраны алып, осы бір зарлы күйді орындаған екен дейді. Бұл күйде сондықтан асықпай ойнау керек. Негізінде әртүрлі күйді орындайды. Енді осы жердегі мен орындаушылық кейбір жаңағы өзім қосқандарға келсем, мысалы, Уәли Бекеновтің кітабында бір флажолет бар. Мысалы, деген жерде мен осы жердің бәрінде 4 такты бойы флажолет алуға тырыстым. Өзім бір анда-санда шұқылап қоятын, бұрын ойнаған жоқпын. Соны осылай қылса деген сияқты. Осыған жаңағы октава, негізі октава болады флажолет. Мен де 2 шекте ойнаймын. Бір астыңғы 3 шек, 2 октава, 2 флажолет бірдей аламын. Сосын бүкіл осы табиғи флажолеттерін осы мелодияны алып шығам, ойнап шығам. Және де екінші бір қағыстың ерекшелігі, бұрын Қаршекең осы айтып атқан құлағын шалып қалған, осы сол жақтың өңірінің бір орындаушылары, мысалға мына күйді мысалға төмен астан кішекке берсе, деген бұл жерде жоғары алып, үстің кішекті жоғары төмен деген. Осы қағысты мен де сол кезде де алып жүретінмін. Неге десеңіз, төмен қағыс болған шерттерде ортан кішек алынбай қалады, кейде анық шықпайды, ал жоғары алсаң анық болады. Осы сияқты бір техникалық мүмкіншіліктерді осы қағыстарды, енді бұл одан басқа аспап қой, сондықтан өзімізше жасауға болатын шығар деп жүргенде, ана кісінің айтқаны маған сол бір жағынан жаңағы дәлел болды. Сондықтан осындай қағыстар бар. Ішінде жаңағы айтқандай ашық шекке қосам, жаңағы интервалдар аламын, одан басқа жаңағы терцияның орнында секст аламын деген сияқты, сол сияқты өзгерістер. Сондықтан осы күйді мен сіздерге орындап көрейін.
енді бір күйдің реті келіп тұр. Ол күй Қоңырқаз деген. Қоңырқаздың тарихына келсек, бұл құс, батыр құс, жабайы қаздар болады ғой, жабайы қаз, Қоңырқаз үлкен сондай. Ол қаздар барлық құстар ұшып кеткенде қара күзге шейін, қара суыққа шейін қала береді. Алғашқы қар бұрқасын келген кездерде ғана жиналып әуеге көтеріледі. Соның бәрі жиылып кетеді. Оның ішінде жаңағы ауырғандары, әлсіздері қалып қояды, қалғандары сол кетеді. Ол да бір жаңағы табиғатпен жаңағы сынау, сол батыр құс есебінде халық соны есептеген батыр құс деп. Соған арнаған екен. Осы мына шертерге ойнағанда да шертердің дыбысы сол қазға ұқсайды қаңқылдағанына. Біз осы күйді бұрындары 98-99 20 жылдай бұрынғы концерттерімде Біләл Ысқақов Бәкен екеуміз бірге менің концерттеріме қатысқанда, ол кісі жаңағыдай перекличка, жаңағыдай айтыс күй сияқты бірін ол ойнайды, мен ойнаймын, яғысы бірге ойнаймыз, сөйтіп бөліп ойнайтынбыз. Видеоларында бар. Соны мен сіздерге ойнап көрсетейін. Қоңырқаз. Бұнда да жаңағы алғашқы екі шекте, одан кейін біртіндеп дами береді.
екен. Бұл күй варианты жаңа айтқан ағамыз профессор Айтжан Тоқтағановтың кітабын алған кезінде сол күй вариант үйренген. Ал енді күйді алған сияқты уақытта ары қарай жүріп жатыр, сондықтан мен енді әнге кезек берейін. Әнге айтатын болсақ, осы шертер аспабында баяғыда 80-ші жылдарда желпиді оқыған бір қыз осы бір анда-санда бір шертерді шертіп қойып, арасында бір ән айтқанын көретінбіз. Ол қыздың аты жөнін артынан іздеп табылар. Ал оның бер жағында енді Айбол деген менің бір оқушым 98 жылы түсіп, 2000 жылдар ғой. Содан бастап сол шертерде күй тартады, және де шертерге Қарағандыдан, Домбырадан бітіріп келіп, Болатхан Ташыновтан. Және осы маған шертерге түсті. С нуля бастап оқыды, жақсы бітірді. Қазір Қазақстанда шертерде орындаушы күйші, өте жақсы күйші. Және ән айтады, 20 жылдай ән айтады. Оны анда-санда шығып жүр, және де ол шертерге, басқа аспаптарға шығармалар жазады, ансамбльдерге шығармалар жазады, оркестрге де. Сондықтан сол Айболды айтар едім, шертерде ән айтады. Енді мен анда-санда бұрындары телевидениеден бір думаған соларға айтқаным бір, осы бір қазір осы Гүлдарияған өткенде айтып едім, қазір осы тағы да айтқым келіп тұр, және де басқа да үш жерде мен Абайға тоқталғым келеді, тағы да Баянауыл деген әнді де айтқым келеді, үшеуі үш таған айтылады. Енді қазір мен осы халық әні Гүлдарияған айтқым келеді. Мына жерде домбыраға күйге байланысты келтірген еді, дауыстың келуіне байланысты осы бұраумен енді айтуға тырысамын. Төмен бола ма, әлде жоғары бола ма, ән кезінде көреміз.
Биыл Абай атамыздың 175 жылдығы. Осы бір әнді бір көрем ба, бір екі әндерді қарап қойғанмын. Осы 17 апрельде бір концерт беруім керек еді. Ол кезде домбыра примада ойнайтын едім, фортепиано ойнаймын, шертер, күй шертер, фортепиано. Арасында ансамбльде болатын, арасында тіптен осы Абайдың да ән айтама деп жүрген. Енді осы жолы реті келема деп тұрмын. Мен енді әншілікті үйренген жоқпын, мұна шертерде үйрену, домбырада айтуды өздігімнен ұқсатып баққым келеді. Болмасаң да ұқсатпақ деп айтқан Абай атамыз. Сондықтан осы бір әнді көрейін. Бұл Абайдың сөзіне жазылған «Өзгеге көңілім тоярсың» деген өлеңіне жазылған Әбілақат Еспаев ағамыздың әні. Жоғарғы шар еді көрейік. Өзгеге көңілім тоярсың, өлеңді қайытып қоярсың. Оны айтқаныдай толғады, іштегі дерттей жоярсың. Оны айтқаныдай толғады, әр сөзіне қарасың, іштегі дертің қозғалысың. Әуелісің қалқысың, от жалынып шалқысың. Әуелісің қалқысың, от жалынып шалқысың. Оның да ғайбір есті, ішкен сырын аңғарсың. Өздеріңдей ойланды, неше түрлі жандарсың. Өздеріңдей ойланды, неше түрлі жандарсың. Өзгеге көңілің тоярсың, өлеңді қайытып қоярсың. Оны айтқандай толғады, іштегі дерттей жоярсың. Оны айтқандай толғады, іштегі дерттей жоярсың. Деген екен. Енді аса қатты сынамаңыздар, құрметті әншілер. Мен мынау күйге қалай келтірдім, бір жағы төмен, бір жағы жоғары болуы мүмкін. Төмен түсірсе жақсы айтылар тағы. Енді одан кейінгі әншілер болса айтып жатыр. Енді келесі ән, осы Баянауыл деген әнге тоқталдым, осыны бір айтқым келіп. Бұл Баянауыл деген өте сирек айтылар. Баянауылға шейін осы жерде Абайдың темасына, мен қызым мына жерде көрінгесін есіме түсіп жатыр. Осы Абайдың темасына мен өткенде осы концертке де қосамба дегенмін. Мына жерде мен кішкентай қызым 5-ші класста осы Бостандық ауданында 3 тілде Абайдың өлеңдерін оқып, 1-ші орын алған мектебіне, 81-ші мектепке. Сосын қалалыққа да барған, онда 7 куплет айтқан. Енді қазір біз 5-7 демей-ақ осы жаңағы Абайдың желсіз үстінде жарағайын
екі куплеттен қазақша, орысша және ағылшынша айтып берер. Аты, фамилиясы, ата тегі Бақыт Айгүл. Енді Абайдың өлеңін тыңдаңыздар. Осы тақырыпқа байланысты. Желсіз түнде жарығай, сәулесі суда дірілдеп, ауылдың жаны терең сай, тасыған өзен гүрілдеп, қалың ағаш жапырағы, сыбырласып өзді-өзі, көрінбей жердің топырағы, құлпырған жасыл жер жүзі. Енді орысша. Тихой ночью при луне луч в воде дрожит слегка, за аулом в тишине по камням гремит река, листья дремлющих лесов меж собою говорят, темной зеленью покров землю всю одел до пят. Енді ағылшынша. Through windless nights the glinting moon illuminates in flowing waves the village nestled in the vale where crests overflowing stream. The thick-trunked, bare-branched tree speaks in whispers to itself. Don't you see Bastlemiers turning its face green again? Ой, жарайсың менің қызым. Міне Абайдың тақырыбы болғасын сол айтсын деп тұрдым. Рахмет. Айналайын. Абай атаң аруағы боласын. Ары қарай енді біздің осы өңір сондай бір өте қасиетті өңірлердің бірі Баянауыл өңіріне арналған ән, халық әні. Одан да мен бір осы әжеміз Мәпен әжеге 96-ға келіп қайтыс болған, сол кісі айтатын, содан ғана естідім, бұлай көп әншілерден естіген жоқпын, естимін ғой, бірақ енді есте қалмай қалды. Бірақ осыны мен бір бұл әнді де мен ұқсатып көргім келіп тұр, құрметті өнерсүйер қауым. Бұл енді басқа дыбыстан, басқа әуеннен басталады. Соны қазір осы жерде лайықтап көрейін. Баянауыл деген негізінде қасиет жер. Осы менің шынымды айтсам осы Алматыда негізінде қайын жұрттарым, бірақ сол қайын жұрт сол Баянауыл жақта, Павлодарда. Енді Баянауылдан өте қасиетті адамдар шыққан. Мен Үштаған дейін, Үшкеттен, Үштаған Мұхтар Әуезов, Қаныш Сәтбаев және Ахмет Жұбанов десек, осы ғылым мен өнеркәсіптің барын ғылымның бәрін алған осы Қаныш Сәтбаев ағамыз сол жерден, Әлкей Марғұлан ағамыз ғалым сол жерден шыққан. Және осы екінші академик, энергетик 50 жастарында академия басқарған Чапик Шокин деген көшесі бар қазір, ескерткіші бар. Ол біздің мынау, менің шынымды айтсам, менің артық жасырмай, менің осы қайын жұрттарым, туысқан ағамыз, сол кісілердің, үлкен ағалардың осы жерде ағайындармен араласып тұрамыз. Сол кісілердің жаңағы Мәпен деген әжеден естіген әнім осы. Сол сияқты 21 академия шыққан дейді. Просто мен осы жерді шынымды айтсам осы жерді бір мақтағым келіп кетті. Ол да Көкшетау, біздің Баянауыл, Қарқаралы сияқты бір жерлер сондай әдемі. Баянауыл, бұл халық әні. Қошағатай деген
баянауыл басынан бұлыт кетпес қиядағы түлкі келді ай тосам жетпес тосам жетпес деген. Бұл енді осы менің негізгі осы тақырыптарым, осы күй мен әндегі тақырыбым негізі айтатын осы болды. Енді уақыт қалса мен осы бүгінгі мерекеге арнап бір-екі осы попурри айтқым келіп отыр. Құрметті өнерсүйер қауым, менің бір аз-маз мына анау үш шек, мынау алты шек шертерде шертетінімді білетін адамдар баршылық еді. Солардың құрметіне және осы бүгінгі отан қорғаушылар құрметіне біздің достарымызға, жолдастарға арнап. Және де келатқан ұлы мейрам, жеңіс мейрамын барлықтарыңызды құттықтаймын келеді. Ұлы жеңіс әр уақытта да жоғары тұрады. Ата-бабаларымыз қаны, қасық қаны қалғанша сол соғысып жеңісті алып келді. Жеңіс жаңағы неміс фашистерін жеңді. Оны ешқашан да ұмытпауымыз керек. Біз тарихымызды ұмытпауымыз керек. Тарихты ұмытсақ болмайды. Тарихты ұмытқан басқа елдер қалай отқан білесіздер, құрметті ағайындар. Тарихты ұмытпауымыз керек. Қазақ болу керек, ұлт болуымыз керек. Бірақ да біздің өткен тарихымызды ұмытпауымыз керек дегім келеді. Қайдан шықтық, қайда баратырғанымызды білуіміз керек. Және де мен осы әндерді әкеме, анама сияқты жоғары тұтатын әндерім. Әрқашандарда осы ата-бабаларымыздың айтқан әндері әскерде, соғыста. Біздің аталарымыз қайтпаған, мен екі атам қайтпаған. Сондықтан мен қысқаша попурри. Бұл жердегі әндердің авторлары осы жерде Михаил Блантер, Анатолий Новиков, Никита Богословский, Мұхан Төлебаевтың және Давид Тухмановтың әндерінен қысқаша попуррилер айтамын. Енді Давид Тухмановтың әні соңынан шыққан, әрине 75-ші жылы соғыстың жаңағы 30 жылдығына шыққан. Енді сол не қараңыз, 45-ші жылғы жеңіске арналған әннің өзіне 45 жыл болып тұр, 75-ші жылғы шыққан. Сондықтан осы ән бұл тәж сияқты, корона сияқты, бүкіл әндердің түқетері жеңіске арналған ән. Енді әртүрлі әндерден бастап қысқартып келгеннің өзінде осы әндер осы соғыс жолдарын білдіретіндей, соғыс жолдарын алып келіп, соңынан біз жеңіске алып келетін әндер сияқты. Соғыс жолымен өткендей боламыз. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила, песню заводила про крутого сизого орла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла. Эх, дороги, пыль да туман, холода, тревоги, да степной бурян. Знать не можешь доли своей, может, крылья сложишь, посреди степи. Вьется пыль под сапогами, степями, полями,
а кругом бушует пламя, да пули свистят. Темная ночь, только пули свистят по степи, только ветер гудит в проводах, тускло звезды мерцают. В темную ночь ты, любимая, знаю, не спишь, и у детской кроватки тайком ты слезу утираешь. Как я люблю глубину твоих ласковых глаз, как я хочу к ним прижаться сейчас губами. Темная ночь разделяет, любимая, нас, и тревожная четная степь пролегла между нами. Кестеле ақ жібек орама, алыстан жолдаған сүйген жар, жауынгер жарым сен есіңа деп жазған оюлар хаты бар. Жауынгер жарым сен есіңа деп жазған оюлар хаты бар. Есің ал, еркетай, жазғы таң, қол қысып құшақтап аттанған, қас дұшпан мейірімсіз жауыздар, аяма деп едің қасырған. Қас дұшпан мейірімсіз жауыздар, аяма деп едің қасырған. Как-то летом на рассвете заглянул в соседний сад, там смуглянка-молдаванка собирает виноград. Я краснею, я бледнею, захотелось вдруг сказать: станем над рекою зорьки летние встречать. Раз кудрявый клен зеленый лист резной, я влюбленный и смущенный пред тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раз кудрявый резной. Раз кудрявый клен зеленый лист резной, я влюбленный и смущенный пред тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раз кудрявый резной. День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты обгорелые в пыли, этот день мы приближали как могли. Это день Победы, порохом пропах. Это праздник с сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Здравствуй, мама, возвратились мы не все, босиком бы пробежаться по росе. Пол Европы прошагали, пол земли, этот день мы приближали как могли. Это день Победы, порохом пропах. Это праздник
сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы, это День Победы. Порохом пропах, это праздник с сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Ай-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Енді бұл жерде духовой оркестрім жоқ, сондықтан басқа партияны да дауыспен айтуға тура келіп жатыр. Ал енді құрметті өнерсүйер қауым, менің бүгінгі тақырыбым шертерде күй ойнау және әндер орындау тақырыбы осы сабақ өтті деп есептеймін. Одан кейін міне бүгін басқаша бүгінгі мейрамға байланысты да айтып жатырмын. Егер сіздерге ұнаса өте бақыттым, алға қойған мақсатымыз орындалды деп есептеймін. Сол 45 минут, 1 сағатқа шейін бітіремін деп есептеп тұрмын. Деп едім, солай шықты ғой деймін. Сондықтан барлықтарыңызға рахмет көп-көп. Аман болайық, сау болайық. Осы ауру сырқаудан аман болайық. Аман есен еліміз жұмысына, кәдімгі күнделікті өмірге қадам бассын. Барлықтарыңызға жақсылық тілеймін. Осы біздің консерваторияның, оның ішінде студенттері мен мұғалімдеріне үлкен шабыт тілеймін, денсаулық тілеймін. Біздің биылғы бітіретін түлектеріміз сәтті бітірсін. Барлықтарыңызға жақсылық тілеймін. Аман болыңыздар, аман сау болыңыздар. Халқымыз аман, еліміз тыныш болсын. Сау саламат.